Семейде дәстүрлі республикалық абай оқуларының ашылу салтанаты өтті. Ұлы ақынның 175 жылдығы қарсаңындағы дарындылар байқауы биыл 20-ші рет қолға алынып отыр. Сайыс жылдағыдан өзгерек болады, дейді ұйымдастырушылар. Бұрындары 4 номинация бойынша өтіп келген байқауға биыл тағы 2 номинация қосылған. Абай оқуларына еліміздің әр түкпірінен алдын ала іріктеуден өткен 130 оқушы жиналды. Ашылу салтанаты Семейде өткенімен байқаудың өзі 3 күн бойы Жидебайда жалғасады. Биыл таланттар сайысының бас жүлдесін иеленген оқушыға Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің арнайы гранты табысталады.